Кедендік және Евразиялық экономикалық одақты Қазақстан азаматтарының 73% қолдайды. Бұндай мәліметті Евразиялық даму банкі таратты. Бұл екі жыл жүргізілген зерттеу нәтижесінің қорытындысы. Жалпы бұл көрсеткіш шындыққа сәйкес келмейді деген сияқты пікірлер көп айтылады. Әлеуметтанушыларға қарсы жаңағы скептикалық пікір пайда болады. Олардың зерттеулерін мысалы үшін төлеп қойған, Ресей жағы қаржыландырып жатыр. Әлеуметтанушы Серік Бейсенбаев Евразиялық даму банкінің грант арқылы еліміздің барлық аймақтарында сауалнама жүргізген. 1090 адамға 30 сұрақтан тұратын анкета ұсыныпты. Айтуынша зерттеу әлеуметтану ғылымының барлық талаптарына сай өткен. Қазақстандықтардың дені кедендік одақты қолдау себебін президенттің ел ішіндегі абыройымен түсіндіреді. Кедендік одақты қолдау арқылы дәл осындай деңгейде ол біздің халық мынау біріншіден мынау мемлекетке, билікке деген жалпы мемлекеттің бастамаларына деген қалыптасып қалған консервативтік қолдауды білдіреді. Елбасы қандай ұсыныс жасамасын, сол ұсыныс біздің халықтың арасында, халықтың көпшілігінің арасында қолдау табады. Өйткені мемлекетке, жалпы елбасына деген сенім әлі күнге шейін басым. Әсіресе мына кедендік одақ деген секілді мынау халықаралық жобаларға байланысты. Елімізде кенже дамып келе жатқан әлеуметтану саласы көбіне тапсырыспен жұмыс атқаратыны жасырын емес, дейді саясаттанушы Толғанай Үмбетәлиева. Оның пікірінше, Қазақстандағы әлеуметтанудан Кремль саясатын тануға болады. Нет, конечно, это завышенные цифры, безусловно. Бұл тым жоғарғы көрсеткіш, бұған ешкім сене қоймас. Бізде жалпы 70-80% дегенді жақсы көреді. Ресейдің посткеңестік мемлекеттер басын қосу үшін барын салып жатқанын ескерсек, олар түрлі қитұрқы әрекеттерге барады. Көпке кедендік одақта жағдай жақсы дегенді жеткізу үшін Қазақстан халқының 70%-ден аса қолдайды деген зерттеу қорытындысы шықты. Өзге мемлекеттерді тарту үшін. Қазақстан мен қатар күллі ТМД халқының көзқарасын бағамдаған Евразиялық даму банкінің мәліметіне сенсек, бейне бір кешегі кеңес үкіметіндегі елдер кедендік одаққа кіруге дайын отыр. Мәселен, Өзбекстанның 77, Тәжікстанның 75, Қырғызстанның 72, Арменияның 67, Украинаның 50% халқы аталған одақты қолдайды екен. Әуелі Грузияның 59% да Ресей құшағына енуге кетар емес. Грузиядағы жағдай осындай дегенге күдігім бар. Біздің халықтың интеграцияны ойлайды. Еуразиялық одақты қолдайды дегенге өз басым сенбейм. Мұншалықты адамдардың қолдауы мүмкін емес. Бұндай жауапты сауалнамадан қалай алғандарын түсінбеймін. Бұған күдігім басымдау. Талай сарапшыны таң қалдырған Грузия халқының 59% Ресеймен интеграцияға шынында да ынталы ма деген сұрақты Қазақстанның Грузиядағы елшісіне қою бақытына ие болдық. Дипломат шынайы дипломатша жауап қатты. Қысқасы, бұлбұл басқаша сайрай түсті. Менімше бұндай әлеуметтік зерттеуді тәуелсіз ұйымдар жүргізулері керек. Өйткені атын ұмытып тұрмын, Грузиялық бір әлеуметтанушылар ассоциациясының ақпараты бар. 67% Грузия халқы Еуроодаққа кіруді қолдайды деген. Евразиялық даму банкінің мәліметтерінде шындыққа жанасатын ақпараттар да жоқ емес. Мәселен, Әзербайжан халқының интеграцияға ықыласы жоқтығы көрсетілген. Сондай-ақ Қазақстанда 2012 жылға қарағанда кедендік одаққа кері көзқарастағылардың пайда болғандығы аз пайыздық көрсеткішпен болса да көрсетілген.